Шығыстағы Шыманайық ауданында қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлері мінген жеңіл көлік аударылып қалды. Апат салдарынан оқиға орнында бір адам қайтыс болып, үшеуі жарақат алған. Олар аудандық ауруханаға жатқызылды, екеуі басынан жарақат алып, миы шайқалған. Ал үшінші азаматтың аяқ қолы мен кеуде сүйегі сынған. Дәрігерлер үшеуінің де жағдайын орташа ауыр деп бағалап отыр. Жол апатына ұшыраған азаматтардың 156-6 мекемесінің қызметкерлері екені анықталды. Оқыс оқиғаға қатысты тергеу тексеру басталды.